Ал Орал қаласында жыл үздігі 2014 жастар сыйлығының иегерлері анықталды. Жыл сайын дәстүрлі түрде өтіп тұратын бұл шараның ақтық сынын аймақтағы 3 жастар ұйымы мен 30 шақты адам өтіп бақтарын сынап көрді. Олардың осалы жоқ, барлығы да сайдың тасында іріктелген өз саласының сайыпқырандары. Сол себепті де ұйымдастырушыларға жеңімпаздарды анықтау оңайға түспеді. Оралдағы жаңа салтанат сарайында өткен марапаттау рәсімінде 11 аталым бойынша жыл үздіктері анықталды. Байдарка және каноэ есуден 2014 жылы Венецияда өткен әлем чемпионатында тұғыр биігінен көрінген Андрей Ергучев үздік жас спортшы атанса, Инчхондағы паралимпиадалық Азия ойындарының күміс жүлде иегері, оған дейінгі Азия ойындарында суда жүзу спортынан 2 рет алтын медаль алып, еліміздің абыройын асқақтатқан Руслан Өтебалиев жыл жаңалық атанды. Ал қазақтың қара домбырасымен түрлі байқауларда топ жарып жүрген кәсіби күйші Ақылбек Бектасов үздік жас мәдениет қызметкері аталымының жеңімпазы болуға лайық деп танылды. Жыл үздігі болғаныма әрине қуаныштымын. Енді жалпы ұйымдастырушыларға осындай үлкен деңгейде ұйымдастырып жатқандарына өте үлкен алғысым шексіз. Рахмет. Қуаныштымын. Алдағы жоспар Алла қаласа осы қазақ домбырасын үлкен-үлкен әлемге батыс қазақстан атынан өзімді көрсетуім. Жыл жаңалығы атанамын деп еш күтпеген едім. Мен де өте қуаныштымын. Қазір емделіп жатқан жайым бар. Бір айдай Оралда болып, денсаулығымды дұрыстап алған соң Астанада өтетін жаттығу жиындарына жүрмекшімін. Анама, жаттықтырушыларыма деген алғысым шексіз. Сол кісілердің арқасында осындай жетістікке жеттім деп ойлаймын.